баршаңызға сәлем сіздермен мен, мен бақдәулет және бүгінгі видео сабақта біздер ұлттық бірыңғай тестінің жаңа нұсқасын бірге талдайтын боламыз бүгінгі нұсқа талдау сабағында пас Model verbs, оқылым бөлімі туралы бойынша тест нұсқа сұрақтарын талдайтын боламыз және сондай ақ инфинитив пен герундилердің қай кезде қолданылатындығын және сонымен байланысты prefixes яғни приставкаларды қалай ағылшын тілінде қолдануға болады және олардың мағынасы мен I wish if only құрылымдарын бірге талқылайтын боламыз демек өздеріңіз көріп тұрғандай бүгінгі нұсқа талдау сабағында біздер бір емес бірнеше грамматикалық тақырыптарды қамтитын боламыз сондықтан да нұсқа талдау сабақтары ішінде дәл осы грамматикалық тақырыптарды түсіндірген кезде міндетті түрде дәптерлеріңізге төрте жазып түртіп алып отырыңыздар мені алғаш көріп отырған көрермендерім болса таныса отыралық менің есімім әзімханов Бағдалет, қазақ ұлттық университетінің және зарсбург университеттерінің түлектері болып табыламын және сондай ақ оқушыларды iлтс емтиханына дайындаймын жақсы олай болса бірінші сұраққа көшейік бірінші Past Unreal Action Model Verb. демек не дейді past яғни өткен шақтағы мүмкін емес болып табылатын іс әрекетті білдіретін модель тап дейді енді мұнда бізде бес нұсқа берілген иә would have should have must have might have және could have жалпы біздер past unreal model verbs вербс дегеніміз не соларға тоқталайық және олардың қандай түрлері бар соны білген жағдайда бұл сұраққа ешбір ойланбастан оңай жауап бере алатын боласыз алдымен бізде past model verbs келесідей would have could have may have might have should have және must have енді бұл жерде would have дегеніміз иә yeah unreal action – өткен шақтағы мүмкін емес болып табылатын іс әрекеттер туралы айтқан кезде ал could have she. өткен шақтағы мүмкін емес болып табылатын адамның қабілеті иә yeah. ал may have өткен шақтағы мүмкін емес болып табылатын қандай да бір мүмкіндік ал might have may have haveқа шамалы мағынасы тұрғысынан ұқсас алайда екеуінің айырмашылығы past unreal small probability яғни бұл жерде адамның мүмкіншілігі емес қандай да бір сәрекеттің әрекеттің болу мүмкіншілігі иә және ол мүмкіншілік өте төмен болған жағдайда ал should have, бізде өткен шақтағы мүмкін емес болып табылған recommendation рекомендация иә yes. кеңес ал must have, бұл assumption. Assumption дегеніміз сол өткен шақтағы қандай да бір орындалған іс әрекетке деген адамның дәл қазіргі шақтағы көзқарасы иә не болмаса бір тұжырымдамасы деп те де айтуға болады assuмpшн дегенді ал енді бізде past unreal action ол would have екен демек а нұсқасы дұрыс жауап болып табылады өте қарапайым кеттік екінші сұрақ the phrase with wish. ал енді i have got lots of work to do im tired but i can't stop демек мұндағы сөйлемді біздер wish-ке айналдыруымыз керек енді өздеріңіз білетіндей i wish if only құрылымы бізде өткен шақта келуі тесе, яғни i wish дегеннен кейін міндетті түрде past simple past continuous не болмаса past perfect келуі мүмкін енді қай кезде past simple қай кезде past perfect келуі мүмкін соған назар аудару керек сол кезде мына сұраққа дұрыс жауап беруге болады алдымен мұнда қарайтын болсақ нұсқа бойынша i am having Now present continuous could take болады have had present perfect i have a rest бұл уже present simple демек в нұсқасы дұрыс болуы мүмкін не болмаса е нұсқасы дұрыс болуы мүмкін енді қайсы қай кезде қолданылады қараңыздар past simple бұл дәл қазіргі шақтағы иә адамның қалауына байланысты i wish i мысалы i wish i could speak english мысалы мен ағылшын тілінде сөйлей алмаймын бірақ қазіргі уақытта сөйлей алмаймын да мен айтуыма болады ағылшын тілінде сөйлей алғанымда ғой i wish i could speak in english ал енді past perfect perfecтте қалай қолданады I wish, не болмаса only past past perfectте кезінде I wish i hadn't quit my job two years ago. екі жыл бұрын мен сол жұмысына шығып кетпегенде ғой яғни бұл өткен шақтағы қандай да бір орындалған іс әрекетке деген адамның өкінішін жеткізу үшін қолданлады енді мына жерде біздер адамның өткен шақтағы орындаған іс үшін өкінішін көріп тұрмыз ба жоқ иә менде дәл қазір жұмыс көп дейді i have got lots of work to do i'm tired but i can't stop яғни мен дәл қазір тоқтай алмаймын демек не мен демалыс а, алғанда ғой шіркін деп аударуға болады иә демек бұл жерде е нұсқасын сызып тастаймыз өйткені бұл өкініш туралы айтылып тұрған жоқ дұрыс жауап бізде в нұсқасы иә i wish i could take a rest яғни мұндағы could дегеніміз кен модаль етістігінің өткен шағы болып табылады сондықтан в нұсқасын дұрыс жауап ретінде алып қарастыруымызға болады жақсы ал енді олай болса үшінші сұрақ коррект вариант дұрыс нұсқасы it's worth ұ -ұ -ұ -ұ, that book енді бұл жерде сіздердің білулеріңіз қажет нәрсе бұл герунди келеді ме әлде инфинитив келеді ме соған назар аударуларыңыз керек мында reading келмейді бірден сысып тастайық иә worth read деп келмейді ол yeah, иә to read болуы мүмкін не болмаса жай ғана reading болуы мүмкін Еа, e не болмаса с ал енді жалпы мұнда ағылшындарда өте әбден орны қалыптасқан worth деген бар бұл worth дегеніміз тұрарлықтай деген мағынаны білдіреді жалпы worth деген құн ғой енді мысалы worth to read or reading that book, демек бұл кітапты оқуға тұрарлық деген мағынаны білдіреді енді дұрыс жауапты қалай табуымыз керек әлбетте worth дегеннен кейін міндетті түрде әрдайым verb-ing н жи келуі келу керек мысалы иә yeah, iphone 13 is worth spending thousand dollars because it has many useful functions that other smartphones doesn't. демек iPhone он үшті сатып алуға тұрарлық енді бұны тек ұлттық бірыңғай тестте емес сондай ақ басқа да өмірлік жағдайларда қолдануларыңызға болады демек мұндағы зат есімнен кейін to be етістігі одан кейін wors сосын verb ing өте қарапайым сонда дұрыс жауап бізде а нұсқасы болады it's worth reading that book жақсы ал олай болса енді келесі бізде төртінші сұрақ the use of infinitive инфинитивтің қолданысы дейді иә the project was developed to create a new virtual learning system. яғни проект не үшін құрылды дейді. жаңа виртуалды үйрену системасын құру үшін деген сөз яғни to create құру ол жерде мен уже сіздерге жауабын айтып беріп қойдым десем де болады не үшін көрдіңіздер ме яғни бізде инфинитив әрдайым қандай да бір іс әрекеттің мақсатын не болмаса себебін білдіру үшін қолданылады сондықтан мысалы You are watching my videos to learn English. иә yeah, сіздер менің видеоларымды ағылшын тілін үйрену үшін көріп жатырсыздар не болмаса She goes to work иә yeah, бұл мектепке барады ол енді she goes to work н -e болатын болса ол мектепке ақша не жұмысқа ақша табу үшін барады демек мұндағы to learn, to earn қандай да бір әрекеттің себебін мақсатын білдіріп тұр олай болса бізде дұрыс жауап қайсы болады To express a specific preference. Preference дегеніміз бұл емес емесе After the preposition жоқ a noun, жоқ To express a purpose. Yes. д нұсқасы бізде дұрыс жауап болып табылады кеттік бесінші сұрақ the right variant. дұрыс нұсқасы if only i hadn't troubled you так просто бұл жерде өте қарапайым иә had plus verb tree had plus verb three, three дегеніміз бұл бізде past perfect. could be infinitive емес past continuous емес онда дұрыс жауап д нұсқасы өте қарапайым алтыншы сұрақ the right ending. дұрыс аяқталуы дейді иә кеттік көрейік i met a couple. жалпы couple дегеніміз бұл жұп деген мағынаны білдіреді демек мен жұпты көрдім дейді ары қарай қай мындағы нұсқа осы сөйлемді ары қарай жалғастыруға мағыналыс болып келеді екен соған тоқталайық where i can buy tickets жалпы couple дегеніміз жұп ол адам болғаннан кейін оған where деп айта алмаймыз иә так whom he fell in love иә yeah? ол оған ғашық болды дейдік. егер мында бір ғана адам болатын болса онда иә yeah, he fell in love деп айтуға болады ал мында капл жұп қой яғни жұпқа бір адам ғашық болмайды алмайды ғой сондықтан егер I met a girl whom he fell in love десек онда бұ нұсқасы бізде дұрыс жауап болушы еді whose wife is an English teacher? дәл сол жағдай осы жерде де бұл жерде капл жұп адам ал жерде тек бір ғана адам туралы отыр who have just got married? иә yeah? жақында ғана үйленген жұпты кездестірдім дейді келеді ме д нұсқасы келеді which is driving? жоқ келмейді сонда дұрыс жауап бізде болады д нұсқасы кеттік жетінші сұрақ Possessive pronoun. Possessive pronoun. тәуелділік есімдігі иә yeah? өте қарапайым That бізде сілтеу есімдігі Mine тәуелділік It бұл pronoun which whи uh, бұны қалай айтуға болады сұраулы есімдіктер не болмаса сұраулы есімдіктерін қателеспесем қалай айтушы да. еді mm, pronouns. пронунс деп айтуға болады you бұл бізде personal pronouns. дұрыс жауап бізде в сегізінші сұрақ The correct variant. дұрыс нұсқасы There was mm -hmm, a good documentary on tv last night that i stayed up until late енді бұл жерде біздер неге назар аударуымыз керек қараңыздар there was демек was дегеніміз бұл жекеше түрдегі зат есім демек жекеше түрдегі зат есімнің алдында әрдайым бізде неге керек? Мүмкін, не келу керек белгісіздік артикулі келуі мүмкін иә не болмаса белгілік артикул келуі мүмкін алайда there was a good documentary on tv last night, екендігі бізге и белгі. белгілі так бұл жерде жай ғана артикльдердің қай кезде қолданылатындығын білулеріңіз керек егер артикльдердің қай кезде қолданылатындығын білмейтін болсаңыздар онда менің YouTube каналыма өтіңіздер менің YouTube каналымда артикльдерге байланысты бір емес үш сабақ бар ал енді мына жерде «stay up» деген сөз бар иә stay up дегеніміз бұл қандай мағынаны білдіреді яғни yani, бұл фразалық етістіктің беретін мағынасы не егер білгілеріңіз келсе онда менің ютуб каналымдағы ейлор итің шейкер офф өлеңіне жасаған менің талдауымды көріп шығыңыз сол жерде тек бұндай фразалық етістіктер ғана емес сондай ақ басқа да грамматикалық тақырыптарға байланысты ағылшындар қалай күнделікті өмірде грамматиканы қолданады және сондай ақ басқа да ағылшындардың слэнг сөздерін сол видеода толық етіп талдаған болатынмын сондықтан осы видеоны аяқтап болғаннан кейін міндетті түрде менің каналыма өтіп сол видеоны көріңіздер жақсы олай болса тоғызыншы сұраққа оралайық тоғызыншы сұрақта Prefix with the meaning before. яғни before деген мағынаға сәйкес келетін префикс табуымыз керек жалпы префикс деген сөз не оны білетін шығарсыздар яғни ол өзі жалғанған сөздің алдында келеді яғни орыс тіліндегі приставка қазақ тілінде енді приставка жоқ қой сондықтан қазір мен приставка деп айтайын иә жақсы бірінші префикс бұл under жалпы under the prefix under means less lower not enough beneath, or below. яғни under дегеніміз өзі жалғанған сөзге аз төмен деген мағынаны білдіреді екен иә мысалы underground жалпы ground дегеніміз жер underground, жердің астында деген сөз не болмаса underdeveloped. Developed деген сөз дамыған Underdeveloped, демек дамығаннан төмен яғни жеткілікті дамымаған деген мағынаны білдіреді демек under дегеніміз асты не болмаса аз деген мағынаны береді енді over, over бұл дегеніміз тым көп иә не, не болмаса жеткіліктіден жоғары деген мағынаны білдіреді мысалы overestimate. estimate дегеніміз бағалау оерestимate яғни тым жоғары бағалау не болмаса charge. Charge дегеніміз бұл қандай да бір қызмет үшін не, не болмаса бір зат үшін ақша алу енді ал overcharge дегеніміз бұл тым көп мөлшерде ақша алып қою егер мысалы сіздер ә, бір дүкенге бардыңыздар вроде бы бір қандай заттың бағасы бес жүз теңге бірақ олар сізден жеті жүз теңге ақша карточкаңыздан снимать ететін болса онда сіз ойлайсыз а менен жеткілікті емес керісінше одан көп мөлшерде ақша алды ғой демек бұл overcharge. деген мағынаны білдіреді иә кеттік келесі бізде транс бұл транс префексі өзі жалғанған сөзге екі мағына береді біріншісі арқылы деген сөз екіншісі өзгеру деген мағынаны білдіреді мысалы трансформ форм деген сөзді да алайық форм бұл форма ал трансформ дегеніміз формасын өзгерту деген сөз иә яғни басқа бір кейіпке ену трансформация деген сөз бар ол қазір өте көп жиі қолданатын сөз трансформация өзгеріс өзгеру деген мағынаны білдіреді ал екінші арқылы деген сөз мағынаны білдіреді қай кезде ол көбінесе сызықша арқылы жалғанады өз өзі жалғанған сөзге мысалы transatlantic яғни трансатланттық trans әсіресе қазір біз жаңалықтардан естиміз иә трансатлант трансатлант жолы мысалы transatlantic way деген секілді яғни атлант мұхиты арқылы деген сөз across келесі бізде бұл пост пост префиксі өзі жалғанған сөзге кейін деген мағынаны білдіреді мысалы post election election сайлау яғни пост election сайлаудан кейін не болмаса post modернiзmм post moderнизм яғни модернизмнен кейін ол уже постмодернизм деп аталады не болмаса пост war деген сөз бар ә, соғыстан кейін иә соғыстан кейінгі жағдай пост war situation деп айтуымызға болады ал соңғы префикс бұл бізде before деген мағынаны беретін ол пре суффиксі ой префиксі қараймыз precaution деген сөзді алайық caution дегеніміз бұл ескерту ал precaution алдын ала ескерту не болмаса қазір өте жиі қолдан сөздердің бірі алдын ала көрсетілім иә көрсетілім деген сөз бұл view, көру ал preview дегеніміз бұл алдын ала көрсетілу демек пре демеулігі өзі пре жа... префиксі pre... өзі жалғанған сөзге алдын ала деген мағынаны берде before. енді мында көрейік before деген мағынаны білдіретін е нұсқасындағы пре суффикс е нұсқасы бізде дұрыс жауап болып табылады егер басқа ыыы осындағы префикстер келетін болса онда олардың мағынасын осылай үйреніп біліп алған болсаңыздар онда ұлттық бірыңғай тестте осы префикстер келген кезде ешбір қиналмай дұрыс жауап бере алатын боласыздар кеттік алдымен келесі сұраққа көшпес бұрын оқушылардың назарына иә yeah, премиум сабақта дәл қазіргі уақытта фразалық етістіктермен бірге сатылымда премиум сабақтар міне экранда өздеріңіз көріп отырғандай бір емес сегіз видеосабақ бар енді uh, премиум сабақтармен фразалық етістіктерді сатып алуда дәл қазір ешқандай шектеу жоқ бірақ ерте алсаңыз соғұрлым дайын болып барасыздар ұлттық бірыңғай тестке қазіргі уақытта иә yeah, менің премиум сабақтарым өте жақсы көмектесіп жатыр көптеген оқушылар қазір төлем жасап жатыр төлем құны өздеріңіз экранда көріп тұрғандай бір мың теңге премиум видео сабақтарының саны сегіз әрқайсысының ұзағы жиырма жиырма бес минуттан доступ ұлттық бірыңғай тест аяқталғанға дейін беріледі сондай ақ фразалық етістіктердің де саны бар олар жетеу ұзақтығы 15-20 минуттан яғни осы екеуін егер ұлттық бірыңғай тестке дейін көріп дайындалып баратын болсаңыздар онда бұл мен тарапымнан сіздерге деген үлкен көмек деп ойлаймын енді дәл қазіргі уақытта жаңадан лек бастап оқушыларды толық дайындап үлгере алмаймыз алайда премиум сабақтарын көріп бір ең болмағанда бір үш төрт баллға болсын ыыы ә, деңгейлеріңізді көтеріп ұлттық бірыңғай тестке дайындалып барсаңыздар болады премиум видео сабақтар мен фразалық етістіктер сабақтарын алу үшін мұнда экранда көрсетілген телефонға ватсапқа премиум видеосабақтар мен фразалық етістіктер бойынша деп жазып қалдырыңыздар екеуінің бағасы бізде 1990 теңге жақсы келесі бізде оныншы сұрақ Construction with used to for habits in the past алдын ала ескертейін ютуге байланысты да менің YouTube каналымда толық сабақ бар көріп шықсаңыздар болады ал енді мына жерде қарайық i am using my phone яғни бұл жерде used to қырлы емес бұл present continuous жағы we are not allowed to use a dictionary in exams бұл жерде to use дегеніміз жай ғана ұм, инфинитив мағынасында қолданып тұр так с нұсқасын қарайық we didn't get used to working late ал енді бұл used to құрылы емес get used to құрылымы сондықтан с нұсқасын қате жауап ретінде алып қарастыруымыз керек өйткені бізден бұл get used to құрылы емес habit яғни өткен шақтағы адамның ә, әдеттеріне байланысты used to құрылымын сұрап тұр ол ю ту қалай жасалынатын еді естеріңізде болса зат есім одан кейін used to, одан кейін жай ғана plus verb ан ал оның сұрау түрін жасау жол дәл келесі д нұсқасындағыдай did they use to go иә yeah? д нұсқасы бізде дұрыс жауап болып табылады неге мына жерде ю болған жоқ өйткені мында did көмекші етістігі сөйлемнің басында сұраулы сөйлем етіп қолданылғандықтан мындағы д дитке өтіп кетіп тұр да us бастапқы бірінші формасына түсіп қалып тұр сондықтан д нұсқасы бізде дұрыс жауап так мына жерде даже can use бұл қарапайым сөйлем моделистен келген қарапайым етістік дұрыс нұсқа бізде д кеттік он бірінші сұрақ «Suitable sentence». <coughs> мұндағы сөз қай сөйлемге сәйкес келеді дейді have been married ына нұсқасын көрейік we mm -hmm, for 25 years айтамыз ба we have been married for 25 years иә yeah? а қасын айтуға болады в қасын көрейік we have been married on holiday to Paris. жоқ біз парижде деп айта алмаймыз yeah? жалпы have been married бұл бізде present perfect жағы демек present perfect жағында біздер ә, қай уақыттан бері yeah, не болмаса нақты уақытты белгісіз бірақ іс қаншалықты ұзаққа созылғандығын көрсетуіміз үшін де біздер present perfect шағын қолдана аламыз ал көрейік с нұсқасын i have been married you жо, i have been married with you since the day we met, деп айтуымызға болатын еді так i have been married 23 letters Letter дегеніміз бұл хат жоқ келмейді i have been married a nail before Snail деген сөз бұл бізде ұлу деген мағынаы білдіреді иә Ең нұсқасы мүлдем дұрыс жауап болып таалмайды келесі он екінші сұрақ correct form of to be going to жақсы to be going to құрылымының дұрыс формасын табуымыз керек болады бұл жерде иә енді мында қарайтын болсаңыздар they said on tv that қараңыздар Sad деген сөзге назар аударатын болсаңыздар бұл жерде не бар? Қайшы, не қандай грамматикалық құрылым reported verb, reported speech, иә демек мұндағы сәт дегеніміз репорting вер болып табылады яғни репортed спиeч екендігін бізге сәт сөзі арқылы көрсетіп тұр енді репорted спиечті өздеріңіз білетіндей егер they said болатын болса sәd болатын болса онда не болады одан кейін міндетті түрде бір етістік алдыға жылжу керек ал егер they say болатын болса онда ол кез келген етістік болуы мүмкін и паст симпл болуы мүмкін present болуы мүмкін фuтерe болуы мүмкін ал they сәт болғаннан кейін одан кейінгі етістіктер міндетті түрде өткен шақтан бірінде болу тиіс сонда it going to деп айта алмаймыз it am going to деп те айта алмаймыз it are going to деп те айта алмаймыз it go to raining деп те айта алмаймыз it was going to rain иә yeah? өткен шақтағы past continuous шағы Ең нұсқасы бізде дұрыс жауап болып табылады өте қарапайым кеттік он үшінші сұрақ абстракт nouns, абстрактілі зат есімдер крикет бұл ойын көруге болады джой қуаныш қуаныш бізде абстрактілі зат есім жалпы абстракт зат есім дегенімізге не тоқталайық бұл көзбен көріп қолмен ұстауға келмейтін ә, ә, адамның бес сезім мүшесі арқылы сезе алмайтын зат есімдер енді сода бұл кола айы. так тайм уақыт уақытты біздер қолмен сап көре алмаймыз сондықтан д нұсқасы бізде абстрактілі зат есім болып табылады Justice, бұл ыыы ә, қалай болады шындық деп әлде ә, әділеттілік деп айтуға болады иә жuс сондықтан е нұсқасы бұл адами қабілет қасиет қой сондықтан е нұсқасы дұрыс уд жоқ флю болмайды rain болмайды жақсы кеттік в е және д нұсқалары бізде дұрыс болып табылады екен келесі он төртінші сұрақ антонимс of hot. Hot сөзінің антонимдері қараңыздар антонимдер синоним емес так саны келмейді күнді Foggy. тұманды келмейді а фризинг тым қатты салқын келеді ме келеді Windy. жел келмейді Boiling. ыстық бұл синоним Cold салқын иә yeah, келеді Warm жылы H. чиллы иә бұл да бізде ход сөзінің Антони болып табылады чиллы бұл өте қатты салқын деген сөз яғни егер сіздер сыртқа шығасыздар қыстың күні сосын күннің қатты салқынынан сіздердің қолдарыңызға қатты қызарып кетеді ғой Е, тітіркен тауықтың терісі сияқты болып сондай мөлшерде ауа райының салқындығын сипаттап жеткізу үшін чиллы сөзін қолдануымызға болады жалпы жақсы алдымен енді оқылым бөліміндегі тапсырмаларға кіріспес бұрын мен сіздерге өз алғысымды айтқым келіп тұр бізде YouTube каналда бір жарым ай бойы видео шыққан жоқ алайда оған қарамастан сіздер әрбір видеоның астында қалдырған комментарийларыңыз арқылы маған қолдау білдіріп әрдайым ыыы ә, мені ұмытпағандарыңыз үшін сіздерге көп көп алғысымды айтқым келеді аружан олжас арай барлықтарыңызға көп көп рахмет жақсы олай болса енді мәтіндік тапсырмаларды орындауға көшейік алдымен бізде пластик деген мәтін берілген енді мәтіндік тапсырмаларды орындау барысында бірден мәтінді толық оқудың қажеті жоқ алдымен мәтінді көріңіздер, тақырып пластик екен бірден сұраққа көшіңіздер жақсы бізде бірінші сұраққа көшейік the information is not mentioned in the text. яғни мәтіндегі көрсетілмеген ақпаратты табыңыз дейді қандай нұсқалары бар екен қараймыз thread Threat дегеніміз бұл қауіп The origin of plastics. пластиктің шығу тарихы yeah? Origin орижин дегеніміз шығу тарихы ол қашан шықты оны қандай қалым, ойлап тапты деген секілді ақпараттар болу керек Reuse, яғни қайта қолданылуы The uses, оның қандай жерде не қалай қолданылатындығы Lifetime, яғни lifetime дегеніміз бұл пластиктің ә, кезеңдері yeah? кезеңдер дегенде ол қалай жойылады не болмаса ол қалай шығарылып болғаннан кейін ол қандай жерлерде кездеседі деген секілді жалпы пластик туралы ол пластиктің өмірі туралы ақпарат деп айтуға болады былайша айтқан дегеніміз енді осы ақпараттарды тексттің ішінен іздеп көрейік жақсы бірінші бізде стрет деген а нұсқасы иә uh, дегеніміз мына жерде бар They can remain in rubbish dumps called landfill sites for hundreds of years Landfills can be smelly ugly and harmful to our planet. жалпы harmful деген сөзді түсінулеріңіз керек Harmful – зиянды неге біздің планетамызға демек бұл ақпарат бар ма тред туралы бар кеттік келесі көппен пен белеқаа some plastics can last for a long time without wearing out and can be difficult to get rid of when they are not needed енді толық сөйлемнің мағынасын түсінудің қажеті жоқ Some plastics can last for a long time кейбір пластиктер не дейді ұзақ уақытқа дейін шыдап иә ешбір жаңа ыдырамай сол қалпында қалады деген мағынаны білдіреді ғой олай болса қараймыз ыыы иә лай келеді ме иә лай келеді қанша уақыт ұзақтығы ары қарай some kinds of plastics can be melted down and used to make new things such as bags and uh, bottles others can made into fibers for clothing енді осының алдына қарайық this can be difficult as different types of plastics need to be recycled Recycled дегеніміз қайтадан өңдеу деген сөз Немен қайта өңделе ме екен қараймыз Some kinds of plastics can be melted down melt down дегеніміз еріту деген сөз одан кейін use to make new things жаңа заттарды жасауға қолданыла береді дейді қандай «bags and bottles» – яғни сөмкелер не болмаса қандай да бір бөтелкелер дейді демек мұнда «reuse» туралы бар ма иә yeah, бар кеттік соңғысын қараймыз a lot of plastic objects can also be reused жақсы так мына жерде қайтадан айтып тұр иә yeah? окей okay. plastic bottles can be refilled many times rather than throwing them away once they are empty. Олардың қолданысы туралы, қолданысы туралы айтылып тұр ма иә yeah, айтылып тұр енді the origin of plastics. пластикті кім ойлап тапты ол қашан ойлап тапты деген ақпараттар жоқ иә yeah, 100 жыл бұрын ойлап тапты деген бар бірақ ол қалай пайда болды иә оны кім ойлап тапты яғни оның шығу тарихы туралы ақпарат жоқ болғандықтан бұ нұсқасын біздер ыыы ә, дұрыс жауап ретінде алып қарастыруымыз керек яғни осы ақпаратты біздер мәтіннің ішінен таба алмаймыз деген сөз жақсы келесі 16 алтыншы сұрақ бізде Canvas in the text means. жалпы Canvas деген сөз текстте қандай мағынаны білдіреді деп сұрап тұр жалпы Canvas деген сөз ә, егер естеріңізде болса қандай да бір сурет салатын портреттер болады ғой сол портреттердің бетіндегі мата сол матаны Canvas деп атайды яғни ол мата қандай өте қатты және мақтадан жасалған иә сондықтан дұрыс жауап бізде бірденен в болады иә так металл емес ол пластик емес ол өшіргіш емес ол қағаз емес ол мата так он жетінші the incorrect information about plastic пластик туралы дұрыс емес ақпаратты табыңыздар дейді кеттік Пластик takes a long time to vanish totally. келе пластикс так жаңа айттық қой біздер ласт деген болды ғой иә самe пластикs can last for a long time without wearing u деген ұзақ уақыт бойы не дейді ыдырамай тұра береді иә вәніш дегеніміз жойылу ұзақ уақыт бойы жойылмайды деген рас па бұл ақпарат бар және бұл дұрыс болып табылады сондықтан а нұсқасын пока инкоррект емес б нұсқасын қараймыз we may face running out of plastic Running out, дегеніміз таусылу деген сөз таусылу деген бар ма қарайық yes the earths supplies may run out иә бар так бұл да болып пока plastic is made from different things бар ма қараймыз plastics are now made from oil coal and natural gas Oil, дегеніміз мұнайдан кол дегеніміз көмірден және табиғи газдан жасалынады пластиктер келеді ме неше түрлі заттардан иә yeah, бұл ақпарат дұрыс кеттік енді нұсқасын қарайық бірінші пластик is a widely used material. пластик бұл өте жиі не болмаса көп адам қолданады деген мағынаны білдіреді ғой қарайық пластик is a material we use day иә бұл ақпарат дұрыс және оның қолданысы туралы мына жақта э лот of пластic ob б рee иә мына жерде пластик bottles can be refilled many times rather than throwing them away once they are empty бұл өте жиі қолданылатын зат болып табылады ма иә yeah. енді неліктен д нұсқасы бізде дұрыс жауап емес міне истің шақтары осындай оқылым бөлімдегі тапсырмаларды дұрыс орындауға көмектеседі д нұсқасын оқиық we have already made plastic from sweet potato қараймыз we have already made Я біздер жасап қойдық дейді ал текстте mm қалай айтл так д қасын қараңыздар we have already made plastic from sweet potato м мәтіннен осы sweet potato деген сөзді тауып көрейікші так sweet potato деген сөз мына жерде тұр алайда Because of this, scientists are investigating new ideas for making plastics from plants such as. investigating дегеніміз жолдарын іздестіруде дейді бірақ әлі ойлап тапқан жоқ деген сөз демек ал жерде we have already made деп тұр біздер уже тауып қойдық дейді мынау мәтіндегі берілген ақпаратқа қарама қарсы ақпарат болып табылады сондықтан дұрыс емес болып табылғандықтан д incorrect болып табылады бұл жерде кеттік он сегізінші сұрақ the past passive is used in past passive дегеніміз яғни өткен шақтың ырықсыз етісі қалай жасалып тұр are made present simplлeдікі can be модальді етістік were made иә past passive can be refilled модальды етістік can be used модальды етістік д нұсқасы бізде past passive болып табылады сн нұсқасы дұрыс он тоғызыншы сұрақ соңғы сұрақ the meaning of may in the sentence, яғни сөйлемдегі may модальды етістігінің мағынасы қандай дейді Earth's supplies may run out means, яғни may run out дегеніміз run out деген сөз жалпы таусылу деген мағынаны білдіреді яғни жердегі пластиктердің қоры таусылуы мүмкін деген сөз демек мүмкін деген мағынаны білдіретін модальды етістік бұл қайсысына келеді облигейшн келеді ме жоқ obligation дегеніміз бұл міндет Request сұраныс жоқ Prohibition бұл тыйым салу Permission дегеніміз рұқсат беру ал Logical Assumption or Speculation дегеніміз не Logical Assumption логикалық тұрғыда адамның қандай да бір болжамы иә болмаса спекуляtшoн дегеніміз бұл да болжам болып табылады демек бұл жерде д нұсқасы дұрыс болып табылады оқушылар сонымен бүгінгі біздің нұсқа талдау сабағымыз осымен аяқталды мында төменде көрсетілген сегіз жеті жүз бес үш премиум сабақтар мен фразалық етістіктер бойынша деп жазып қалдыратын болсаңыздар онда осы видео сабақ барысында айтылған сабақтарға досып алуға мүмкіншіліктеріңіз бар олай болса сіздермен келесі сабақта көріскенше сау болыңыздар